Қарағандыда Аяла қайырымдылық қорының қолдауымен балалар үйінің 36 тәрбиеленушісі бір жылдық кәсіптік бағдарлау курстарын аяқтады. Айрықша балаларға айрықша назар атты жоба аясында қор басшылары демеушілер тартып, 2021 жылдан бері екі шеберхана мен аудио сынып ашып берді. Бүгін жобаға өз үлесін қосқандар әр сала бойынша бақылау жүргізіп, нәтижелерге көз жеткізді. Толығырақ тілші тарқатады. Аяла қайырымдылық қоры мен Каминс Қазақстан компаниясының қолдауымен нөмірі 3-ші арнайы мектеп-интернатында аудио сынып ашылды. Онда бірден 4-ші сынып аралығында оқушыларға толық есту сөйлеу пульттер орналасқан. Білім ордасы ұстаздарының айтуынша сабақ кезінде радио микрофондардың көмегімен балалар сабақта өздерін еркін ұстайтын болған. Мынау аппаратпен есту өте керемет болып тұрады. Оларға естігенде ол әр сөзді, менім сөзімді, менім айтқан сұрақтарыма жауап бере алады, бір-бірінде естиді. Сондықтан бізге өте қажет зат. Ал Таң Шолпан өмірлік қиын жағдайда балаларды қолдау орталығында Аялау қайырымдылық қоры демеушілерінің қолдауымен тігін курсы ашылған. Онда 18 бала кәсіптік бағдарлау оқуына қатысады. Жалпы курстың ұзақтылығы 134 сағат. Осы уақытта оқушылар істігетін құрылғылармен жұмыс жасап, алғашқы жұмыстарын жасап үлгерген. Биылғы жылы тағы да дополнительно деп айтамыз, қосымша оборудование келді. Бұның бәрі бұл балаларға арғарай өздерін дамытуға көп үлесін қосады деп ойлаймыз. Сондай-ақ ерекше білім беру қажеттілігі бар балаларды қолдау орталығында биыл 27 жасөспірім таңдаулы бойынша екі бағытта кондитерлік ісі және мейрамхана ісі курстарын тамамдады. Аталған мамандар қазіргі таңда сұранысқа ие екенін орталықтан шыққалы отырған түлектер де біледі. Олардың айтуынша осыдан 3 жыл бұрын ашылған шеберлік сыныптары болашаққа бағыт-бағдар берген. Маған қатты ұнады ресторанның дело. Мен көп нәрсеге үйрендім. Столды сервировка жасауға, сосын салфетка құруға. Осы биыл кетем, сосын болға түсемін. Құрметті Камис компаниясына және Аяла қорына мен шексіз білдіргім келеді. Мынау мүмкіндік беру үшін бұл бізге өте көмек болды. Аяла қайырымдылық қоры 10 жылдан бері елімізде қолдау көрсетіп, демеушілерді тартып келеді. Осы уақыт ішінде ел аумағында 19 емдік дене шынықтыру кабинетін орнатты. 19 сенсорлық бөлме мен 5 Монтессори бөлмесін жабдықтады. Қарағанды, Атырау және Петропавл қалаларында 4 аудио сынып ашты. Индустриялаушылардың сөзінше, жасөспірімдерді кәсіпті бағдарлау жобасы әлі де жалғасын табады. Вот проект реализуется на базе профориентационных мастерских, которые благотворительный фонд Аяла открыл в ноябре 2021 года. Мастерские, начиная с этого времени, не простаивают. Здесь занимаются все время волонтеры из Караганды, которые приходят и помогают детям. Но в чем отличие именно вот этого нового проекта? В том, что именно преподаватели из Карагандинского колледжа. Каминс Қазақстан компаниясы балаларды кәсіптік бағдарлау жобасын 2021 жылдан бері қолдап келеді. Осы аралықта шеберханаларды жабдықтау, қаржылық қолдау қамтамасыз етілуде. Проекты социальной ориентированности в плане детей с отклонениями. Мы очень рады, что поддерживаем и помогаем таким детям. 2007 жылдан бастап Аяла қайырымдылық қорының жобалары Қазақстанның 50 қаласында жүзеге асты. Онда 20 мыңнан астам бала қамтылды. Ұйымдастырушылар мұнымен шектелгелі жатқан жоқ, алдағы уақытта тағы да түрлі жобалар жүзеге аспақ. Айман Сағатай, Төлеген Рашитов, Атамекен Бизнес арнасы, Қарағандыдан.